Өткен жылы Түркістан облысында 6000-ға жоқ білім гранты игерілмей қалған. 52 колледжге жалпы 17000 грант бөлінсе, оның 6000-ы бюджет есебінен берілген. Дегенмен тек 11000 грант колледждерге үлестіріліпті. Облыс әкімінің орынбасары Бейсен Тәжібаев сала жауаптыларына биыл мұндай қателікке жол бермеуді, грант санын мамандық сұранысына сай бөлуді тапсырды. Өткен жылғы есепте грант алған колледждердің саны 11110 орын осы колледждерге таратылған. Тиісінше 5900-ден астам гранттар игерілмей қайтарылған бюджетке. Оның енді түрлі себептерін айтады, оның өзіндік себептері бар. 11-ші сынып бітірушілерге 2000 грант берілді, асында негізгілері 9-ші сынып бітіргендерге бұрылып кетті деп. Ал биыл өңірдегі колледждер мен арнаулы оқу орындарына 15300 грант бөлініп отыр. Оның ішінде өндірісті дамыту мақсатында инженерлік өңдеу және құрылыс салалары үшін 8375 грант, ауыл, орман, балық шаруашылықтары және ветеринария саласына 700, қызмет көрсету кадрларын даярлауға 1575 грант бөлу жоспарланған. Яғни техникалық мамандықтарға басымдық беріледі. Бұл гранттардың биыл төленетін стипендиясы көтеріліп отыр. Шамамен 30000 теңгеге көлемінде құрап отыр, берілетін. Плюс тамақпен қамтамасыз етуге де төленетін 13000 теңге көлемінде бар ғой төлем ақы. Сонда көлемінде төлем ақысы бар. Одан кейін жаңағы 11 бітіргенде 1 жыл 8 ай көлемінде тиісті дипломды алуға мүмкіндіктері бар. Ал 9 бітіргендердің өзінің оқитын тағы кезеңі бар. Сондықтан осының бәрін біз ескере отырып, биылғы грант көлемін осы 15300-ді мамандыққа сәйкестендіріп бөлуіміз керек. Сонда яқы білім саласы мамандарын дайындауға 1100, өнер және гуманитарлық ғылымдарға 275, кәсіпкерлік басқару және құқық саласына 375, цифрландыру, ақпараттық коммуникациялық технологиялар саласы үшін 1950 грант бөлу көзделіп отыр. Бүгінде бірнеше басқармадан ұсыныстар жинақталып, 87 мамандық бойынша қажеттілік анықталған. Айта кетейік, облыста биыл 30000-ға жуық оқушы мектеп бітірсе, 42000 оқушы 9-сыныпты аяқтайды. Гүлдана Дәурен, Мирас Ашайынов, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.